Шетелден ақпарат. Нигерияның ең ірі қаласы Лагоста бортына 150-дей жолаушы мінген ұшақ апатқа ұшырады. Аман қалғандар жоқ. Дана Эйр компаниясына тиесілі әуе техникасы үш этажды тұрғын үйдің бір бөлігін іліп әкетіп, жанып кеткен. Самолет Абуджа-Лагос бағыты бойынша ішкі рейсті орындауы тиіс еді. Ұшақтың құлауына не себеп болғаны белгісіз. Оқиға орнында іздеу-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Қайғылы жағдайға орай ел президенті Гудлак Джонатан үш күнді қаралы күн деп жариялады.